Арыс қаласында атқарылып жатқан істер Нұр Отан партиясының жіті бақылауында. Аймаққа жұмыс сапармен барған партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек осылай деді. Ол әлеуметтік маңызы бар нысандарды аралап жергілікті тұрғындармен кездесті. Төтенше жағдайға байланысты құрылған облыстық жедел штабтың жұмысымен танысты. Толығырақ тілші материалында. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары алдымен апат салдарынан қираған әлеуметтік нысандарды аралады. Ол ғимараттарды қалпына келтіру жұмыстарымен танысып, Алтын Тұмар балабақшасы ұжымымен кездесті. Елімізде осындай жағдай қайталанбасын. Елбасы өзі мына тапсырма берді. Біздің президентіміз Қасым Кемелұлы Тоқаев тапсырма берді. Біз партия тарапынан қоғамдық партиялық бақылауды күшейтеміз. Тағы бір рет партия басшыларына айтып шықтым. Әрбір адаммен, әрбір отбасымен қарым-қатынас орнатып сөйлесу керек. Қазір жағдайда психологиялық тұрғыдан көмек көрсетілу керек. Әрбір адам өз проблемасымен жалғыз қалмау керек. 17 секторға бөлінген шаһарда 170 топ жұмыс істеп жатыр. Олар еліміздің барлық облыстарынан және Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларынан келген арнайы бригадалар. Байбек жергілікті азаматтарды өз қаласын қалпына келтіруге атсалысуға шақырды. Жергілікті азаматтар үйде отырмасын, жұмыс істесін бірге. Сіздер ақша табыңдар. Но жұмыс қой бәрі қазір. Бәрі құйылып жатыр ақша. Жұмыс істеңдер қазір. Жазда жұмыс қалмайсыздар. Ары қарай ойластырамыз. Соны түсіндіріңіздер. Мына жағдай қайталанбайды. Оның қорғаныс министрлігі бар, орынбасары бар, көшіреді. Апат салдарынан баспанасынан айрылғандардың бірі Талғат Ибрагимов. Оқыс оқиғадан кейін оның жаңа салынған үйі тұруға жарамсыз болып қалған. Енді алматылық бригада Талғатқа жаңа қоныс салумен айналысады. Алматы қаласына қарайды да бұл жер. Түлкібас Алматы қаласына. Солар көмектесіп жатыр. Мына мешіт жақта продуктап келіп, халықтарға бөліп беріп жатыр. Көмек әзірге сол болып тұр. Енді үй соқ береміз деп жатыр ғой. Көрген түстей болып отыр ғой бұл жағдайдың бәрі да. Бәрі енді келіп жатыр. Не қимыл әрекет басталды. Партиялықтар Арысқа көмек акциясы аясында өңірлерден келген көмек керуенін күтіп алуға қатысты. Сондай-ақ олар қаланы қалпына келтіруге қатысқан. Әр өңірдің жұмысы жеке бағаланып, халыққа апта сайын есеп беріліп отыратынын жеткізді. Ғазиза Мұхамеджанова, хабар 24.